Сәлем, достар! Сендермен бүгін Әділбек. Бүгінгі видеода, достар, біз Версти Сад деген ойынды жалғастыратын боламыз, достар. Әрине, осы ойын маған, менің үшін бірінші орынға түскен болатын, достар. Сондықтан да бастамай тұрып каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңдар. Менің қасымда дәл қазір Бақытжан жүр. Амандасып кет, Бақытжан. Достар, короче, осы видеода біз білмеймін не істейтінімізді, достар. Әзірге мен дәл қазір осы Версти Сад өз маған ұнайтын бірінші орынға түсті. Ой, кешірім сұраймын біраз. Сәлем, достар, дейді. Иә, достар, короче, достар, қалай айтсам болады екен? Маған өзімнің сүйікті ойындарымды айтып кетейін. Бірінші орынға менде Версти Сад деген ойын түскен болатын, екінші орынға Растения против мозгов, үшінші орынға 99 в лесу. Ал Украдите брейнрот маған ешқандай қызық емес. Соған байланысты мен Украдите брейнроттан видео түсірмеймін, өйткені маған Украдите брейнрот ұнамайды. Бұйырса, достар, мен не ойнататынымды айтайын. Мен бұйырса не ойнататынымды айтайын. Қазір, күте тұрыңдар. Қазір рэпер емес, қазір көрсетейін, достар. Міне, Рачиді ойнатын боламыз, достар, Рачиді. Осы Рачиді ұтып қалғыларың келсе, бірінші өз никтарыңды комментарийға жазып кетесіңдер и осы видеоға лайк и подписка жасайсыңдар. Сол кезде мен сендерді тауып, комментарий ой, подписка етіп, лайк басқандарыңды білемін. Сол кезде мына мен сендерге Раджиді ойнататын боламын. Осы Раджи сендерге керек болса, бұл не істейді, достар? Бұл Фрозен деген мутация береді, қателеспесем. Қазір Фрозен өзі Фрозен екен. Жоқ, Шокет деген мутация береді. Шокет, иә, Шокет. Қарап жіберейік. Иә, Шокет мутациясы. Шокет мутациясы ол админский мутация. Сондықтан да осыны ұтып қалғыларың келсе, осы ережелерді жасаңдар и ұмытпай тұрып лайк басып, подписка жасауды, комментарий жасауды ұмытпаңдар, достар. Кеше обнова болған болатын. Осы жерде, міне, мынандай шыққан: Леон 400, ой, 299 миллиард, 290 миллиард, 255 миллиардқа мынандай петарда, 245 миллиардқа крокодил, 230 миллиардқа легендарный хиппо, хапе буффало, 195 миллиардқа. Мен алмаймын, екеуім бар ғой, үшеуін дегенде. 165 миллиардқа хиена, ункомон, геско, 130 миллиардқа коммон. Ол, достар, дұрыс оқымасам, кешірім сұраймын. Сафари Джо Лайвес, 30 секундтан кейін кетемін. Ане, Лайвес дейді ғой. О, тағы да бір досым кірді, досым кірді, досым. Ема, ананы Райнбоу емес, мынаны не қылып жіберіпті ғой баяғыда, достар. Мынаның, досымның стрекозасы Рейнбоу болған, қазір Блу Дрот болып кеткен ғой. Қазір жазып жіберейін: видео болып жатыр деп жазып жібердім. Жарайды, өзі түсінер. Достар, ема, ектарды ашу керек қазір. Прикинь, мынадан стрекоза түсіп кетсе, иә. Мен де Рачи осыны ойнатамын бұйырса, достар. Кімге керек Рачи, соған береміз. Сол затты не істегендерің үшін осы нені ойнататын боламын, Рачиді. Рачи өзі де мықты пет. Түсіндім. Кел деді, келдім. Ал, келдім. Давай, не ашады екен, достар, көрейік. Досым такойды қойып тұратын. Не түсті? Ай, давай, бош болшы, болшы. Қаз рейнбоу түсші. Қандай пет? Қандай? Ема, мынаны қайдан алған? Жоқ деп жазып жіберейін. Достар, мен видеоны аяқтайтын да уақытым келіп қалған сияқты. Бүгінгі видеода қысқаша болды да просто. Сендермен болған Әділбек. Сау болыңдар, келесі видеода жолыққанша.